Сәлем достар, сізбен бірге бүгін жаппасай үндінің тамағын жасап көрейік. Ең алдымен қызып тұрған майымызға майдалап туралған 4 бұрыш етімізді салып, әбден жақсылап тұрып қуырып аламыз. Примерно 20-25 минутте қуырып, баяу отта жақсылап суы тартылғанша қуырып аламыз. Одан кейін үстіне тоже майдалап туралған пияздымызды салып, жақсылап тұрып қуырып, пиязымыз қызарғанша қуырып аламыз. Одан үстіне мен болгарский перец салдым. Болгарский перецті мен морозинкте обычно сақтаймын. Жазда морозинке тығып тастаймын, соны қыста әбден қолдасаңыздар тамақтың дәмі шығады. Перецті салам, одан кейін 4 бұрыш туралған морковкамды салдым. Жақсылап тұрып араластырып, үстіне сельдерей, сосын жандоны тоже морозинке сақтаймын. Морозинке салып қоямын, соны салып, жақсылап араластырып, сіздерде жоқ болса салмасаңыздар да болады. Негізі өйстіп жасаса өте дәмді болып шығады. Оның үстіне одан кейін картошкамызды саламыз. 4 бұрыш туралған картошкамызды салып, әбден жақсылап тұрып араластырып, овощная смесь соны саламыз. Овощная смесь деген ол закрутка, тәтті бұрышпен помидорды через мясорубку өткізген. Сонымен тоже сасаңыздар болады. Ондай жоқ болса, можно томатпен можно заменить. Негізі сондай салса өте дәмді болып шығады. Қараңыздаршы, овощная смесін түсі де дәмі де өте дәмді. Тамаққа қосса вообще күшті болып шығады. 4-5 қасықтай салдым. Сіздерде томат болса, томатты 1-2 қасық салсаңыздар болады. Одан кейін үстіне тұз, по желанию на вкус. И одан кейін үстіне 1-2 кеседей ыстық суды құямыз. Суды қарайсыздар ғой, су бетіне бүйтіп осылай болып тұру керек, бетіне шығып тұру керек. Баяу отта қақпағын жауып, жақсылап тұрып пісіріп аламыз. Оған дейін қамырымызды жайып аламыз. Қамырымыз бізде мантыға иленгендей қамыр. Құрамы да жаңағы қамырдың илеген кезде қаттылығы да бәрі туры мантыныкіндей. Жақсылап тұрып жайып аламыз. Одан кейін үстіне май жағып шығамыз. Сұйық май. Маған майды қолмен жаққан ыңғайлы болды. Кесішкадан қарағанда 1 келігі қылып жақсылап тұрып жайып аламыз. Майымызды жағып аламыз. Манты секілді кесеміз. Как на манты, 4 бұрыштап. Кесіп, со тұрыста іштен кетпей, бүкпей, қалай кесіңіздер, солай мантыварканың ыдысына пісіріп аламыз. 30-35 минутта пісіріп алсаңыздар болады. Міне де тамағымызды дайын болды. Тестамызды 2 бүктеп салып, үстіне подливті саламыз. Қыздар, шынын айтайын, өте дәмді тамақ. Жасап көріңіздер, мен балдарыма өте ұнайды. Мен балдарым обычно сәбіз, пияз деген нәрсені жемейді. Бұда с удовольствием прям арасына салып жейді. Күшті тамақ, дәмді. Сіздерді жасап көруге кеңес беремін. Мен каналыма тіркелмеген болсаңыздар, сіздерден қолдау күтемін. Тіркеліп, лайк басып, коммент қалдырыңыздар. Может, мен что-то бірдеңке дұрыс